26 бөлім. Маған сенідің орнына қайдағы бір журналдың ақылға қонымсыз мақаласына сенгенім қапа? Сонда менің айтқандарының түкке тұрмағаны ма? Мәселе менің не нәрсеге сенгенім демес, Керем. Мәселе осындай масқараға жол беріп отырғандарында, сенің де банудың да. Апа, өтінем. Өз орнын білмей жүрген журналистің қайдағы бір сандырағына бола, бізді шүндей түтіп өлтірмексің бе? Сол суретке мұқият қарасаң, олай емес екенін көрер едің. Бұл сурет бізді әбден масқара қылды. Апа. Осыны ойласам, жыным қосып кетеді. Біз туралы ел не деп ойлайтын болды. Не бір сөзге қалатын болдық қой. Керімжан, өңірге де қанша рет айттым. Жұрттың назары сендерде. Сендердің тірліктерің түзу емес деген. Бірақ құлақ астыңдар ма? Ақыл ойларың басқа жақта. Ертеңгі күнді ойламайсыңдар. Жұрттың сөзіне қалатындарың да шаруаларың да жоқ. Бәридана, біз бала емеспіз. Алды артымызды бақылай аламыз. Сіз де осы сөзге қосылмаңызшы. Тыңдап тұрман. Керім мен жоғылым екен. Е, мен. Мұрза, сізге айтар жайсыз хабарымыз бар. Біз оқиға болған жердеміз. Тергеу жүргізіп жатырмыз. Жақсы. Абайлаңдар, зембілге жатқызыңыздар. Абайлаңыздар. Өкінішке қарай ол қатты жараланыпты. Бірақ өз аман есен. Бірден анықталса, дереу сізге хабар берем, комиссар. Жақсы. Не деп тұрсыз? Не болды? Керем, не болды балам? Болдым. Айтсаңшы, әлде бұраққа бірдеңе боп қалды ма? Керем, үн қатсаңшы. Керем! Жоқ. Онор. Онорға не болды? Керім, айтсаңшы. Қатты жараланыпты. Периде. Онур Ақсалдың қал жағдайы туралы бір ауыз сөз айтып кетсеңіз. Ол жағдай қалай болды? Қазір жағдай қалай? Ішке кірейік. Ақырын, ақырын. Түсінікте менің бәрі кейін беріледі. Шу шығармаңыздар. Хабар беріңдер, бізге қан жіберсін. Қайтсе де қан тауып беру керек. Тездетіңдер. Тездетіңдер. Қане. Қолдарыңды көтеріңдер. Мана қыздардан нағыз бишілер шығат, Надиде ханым. Айтпат деме, түрлерін қараш. Бала қой, Бұрхан мазы. Ойнап жүргендеріне қараш. Тіл көз тасқа, тіл көз тасқа. Алла, алла. Кешіріңіз. Алло, Керім Мырза? Шехризат. Айта беріңіз, Керім Мырза. Амансың ба? Сен қайдасың? Қанның атасына бар бедік. Не болды? Енді... Бірдеңе боп қалды ма? Дауысыңыз бір түрлі шықты қой. Шехризат. Тыңдап тұрмын. Біз ауруханадам. Не боп қалды? Онор. Онорға не болды? Қатты жараланыпты. Не?
Жаңа дәрі сізді тынышталдырады, Переде ханым. Біраз ұйықтасын. Мазаламаңыздар. Переде жан, оңыр айығып кетеді. Өтінем, сабыр етші. Қанша оқ бар? Шығарып алғаным шоқ. Тамырына тиіп кетіпті. Тамырдың жоғары жағын жана өтіп сүйекке тірелді. Тамыр соғысы 130-да, қан қысымы 50-де 30. Алты юниттіге эритроцит құйу керек, шықты ғой әйтеуір. Соңғы оқты зорға шығарып алдық. Енді оның әсері мұқият, бақылау керек. Тамыр соғысы бәсеңдеп барады. Науқас жасанды түрде дем алып жатыр. Операция қанша уақытқа созылады? Дәрігерлер бірден айтты ма? Жоқ, өздері де білмейді. Айтады ғой. Апам туралы сөз етуші болма. Жерайт, күтеміз. Әрине. Әрине. Бану. Керім. Жағдай қалай екен? Білмейм, аға. Операция қалып кетті. Қалың жақсы ма? Қалай деген мен халім осы. Қауіпсіздік қызметінің бәрін аяғынан тік тұрғыздым. Іске кірісіп кетті, оқиға болған жерді тексергеннен кейін хабар береді. Әлгі оңбаған Жәлел Қарабас па еді? Әлі де білмейміз. Одан басқа кім болушы еді? Олардың саудасы бітті дегенің қайда? Қол аяқтары байлаулы дегенің қайда, Зафер аға? Білмейм, Керім, білмейм. Ақылға қонымсыз нәрсе. Ешкімнің ала жібін аттамаушы еді. Қазір қауіпсіздік қызметінің басшысы келеді. Егер оны бір деңгейге ұшыраса, әлгі адамдарды сау қалдырмаймын. Бұл жолы осы істі қауіпсіздік қызметіне де тапсырмаймын. Керім, сабыр ет, өтінем. Кәне, құрылғын алыңдар. Қалай болғанда да аман алып қалу керек, қане. Бұлай тұрындар, 200-дік қуат, 1, 2, 3. Қайтпады. 270, 1, 2, 3. Науқастың беті бері қырады. Тамаша. Оңыр Аксал, бірінші қабатта. Шехризад. Әлі операцияды жатыр ма? Иә, әлі жатыр. Жылама. Мұны кім және не үшін істеді, Керім мырза? Білмейм, білмейм. Бірақ анығына жетем. Жақында білемін. Жоқ, екінде. Жаным ау. Жаным, сабыр ет. Оқтарды алып кетейін. Сараптама жасау үшін керек. Күтіп отыр. Е, ала беріңіз. Қайша.
Жәлел Қарабаш, мұны сол ұйымдастырған айдан анық. Өздеріңде білесіңдер, бұл іс Ыстанбұл мәжіліс және мәдени орталығының жобасын жеңіп алғанымыздан басталған еді. Мұның бәрі содан бас тартпаған соң басталды ғой. Жәлел Қарабаш, осы жобадан бас тартыңдар деп, Сабахаттин Афаоғлыны делдал ретінде бізге жіберген. Білеміз, Керем мырза, сіз бас тартпаған соң тәулеткеріңізге қастандық жасады, содан кейін көл басындағы құрылысқа жармасты. Оны білгеннен өзгерген ештеңе жоқ. Ол адам шабуылын доғарар емес. Жәлел Қарабас, сізге ғана емес, басқа фирмаларға да жобадан бас тартыңдар деп қоқан-лоққы жасап. Содан? Алғашқы мәліметтердің нақты болмағанына қарамастан, бұл Жәлел Қарабастың іс екені көрініп тұр. Ол оңбағанның тыңшысы бар ғой. Солай сияқты. Бірақ ол тыңшысын қолға түсіреміз, уайымдамаңыз. Мырза, оқтарды арнайы сараптамаға жіберді. Қызметкерлеріміз жіберіп те қойды. Жақсы. Не болды? Әкем қамауда отырғанда мен қол қусырып қарап отырмақпын ба? Мен Кинан Қарабаспын. Сабахаттин аға, жүрек жұтқан ердің өзімін. Оныр Ақсалтта, қалғандарын да танымаймын. Бәрдің ақыл айта қалғандарын қараш. Жәлел Қарабаш қамауда болса, олы бостандықта. Бұдан кейін Қарабастардың атаға абыройын көтеретін мен. Менмін. Атаға абырой көтеру сенің нең далған айтшы? Үй жарымес абыройды сен көтермексің бе? Құдай төбеңнен ұрғыр жармаған ақылмен іш жүргізетін сен бедің. Мұны қайдағы бір түнгі клубтан салық жинау деп ойлайсың ба? Өйтіп батырсың ба? Ақсалға қастандық ұйымдастырып батыр бола қалыпсың ғой. Жетесіз. Әкеңнің түбіне жететін болдың ғой. Осыдан кейін сені аман қалдырады деймісің? Аға, мен... Өшір үніңді. Бинепу Холдинг мемлекеттің алпауыт компаниясы. Қазір ісімізге бүкіл қауіпсіздік қызметі түсті. Ағатай, мен... Өшір үніңді. Әкетіңдер мынаны. Біз жедегі иелікке апарыңдар. Сыртқа шығып көрсе, ешқайсыңды оңбайсыңдар. Мен жоқта бір ши шығаратын болса, жон терілеріңді сыпырып тастайым. Ұқтыңдар ма? Өз қолыңмен. Әкетіңдер. Әкетіңдер. Қарулы шабуылға тап болған Оныр Ақсалдың операциясы сәтті өтті, бірақ өміріне әлі қауіп төніп тұр. Ақсал Мырзаның денесінен 4 оқ шығарып алынды. Әбден беті бері қарағанша оны мұқият бақылауға алуға тура келеді. Перейде жан, тынығып алсаңшы. Жоқ, баламды көруім керек. Тез шығам екен өзі. Шехрезат та келген бе? Әрине, келді береді. Келмеуі мүмкін бе? Рұқсат етсеңіз. Уайымдамаңыз, айығып кетеді. Білем. Мен олым мен оңаша қалдырсаңыз. Әрине. Шехрезат, Периде қиналып жүр. Көңілін аула. Әрине. Бізге бір хабар жетті, Сабахаттин. Мәселен, өзің тауып көрші. Қауіпсіздік қызметі мұны кімнің тапсырмасы бойынша жасалғанын тексеріп жатыр. Бұл жөнінде ешнәрсе айта алмаймын. Кәміл, сенімдімсің? Бұл Жәлел Қарабастың ісі, Сабахаттин. Қателескен боларсыз. Жәлел түрмеде отыр, білесіз ғой. Бірақ қол шоқпарлары бостандықта жүр. Мүмкін. Иә, сыртта адамдар бар ғой. Сабахаттин, бері қара. Жәлел, саған да талай рет опасыздық жасаған. Ол адамды соншама қорғаштамасаңшы. Мен ешкімді де қорғап тұрған жоқпын, Зафер. Бұл іске оның не қатысы бар? Ол кісінің өтініші бойынша сендерге бардым. Осыдан басқа Жәлелмен ешқандай байланысым жоқ. Осыны біліп қой. Жоқ дейсің ғой. Ендеше айтқанды мұқият тыңда, Сабахаттин.
Біз осы күнге дейін ешқандай ағаттық жасаған емес біз. Бізге орғазғандардың жазасын әділетті заң берсін деп келдік. Бірақ мұның соңы қарулы шабуылға барып соқтырды. Ақыры Жәлелдің елшісі болдың. Енді менің елшім бола тұр. Осы істі істеген және істеткендерді бізге өзің әкеліп тапсырасың. Олай етпесең, онда сен мен басқаша сөйлесуге тура келеді. Мен еш нәрсе білмеймін, Керім мырза. Бірақ қолымнан келгенін істеуге тырысам. Тырыспайсың, солай істейсің. Жолдастар, осы күнге дейін фирмамыздың қуаныш қайғыларын өздеріңізбен бірге бөлісіп келеміз. Сіздердің алаңсыз жұмыс істеулеріңізге мейлінше жағдай жасадық. Соңғы күндері басымызға түскен жағдай өздеріңізді ойландырып, маза таптырмаған білем. Осы жайларға жауап беру үшін жиналдық. Ең алдымен айтарым, Оныр Ақсалдың денсаулығы Құдайға шүкір тәуелденіп келеді. Көп ұзамай қызметіне кіріседі. Сүйіктім, оянышы. Өтінем. Оянышы, жүзіме қараш. Сенен де айрылсам, мен үшін ешқашан таң атпас. Бұған төзе алмаймын, Оныр. Біз үшін көзіңді ашшы. Махаббатымыз үшін. Осы күнге дейін еңсемізді тік көтеріп жүрдік. Әрмен қарайды алған бетімізден қайтпаймыз. Енді өтінерім осы намсыз жағдайды тезірек ұмытып, жұмысқа құлшына кірісулеріңізді сұраймын. Енді бұл әңгімен сыртқа шығармай, өз арамызда қалсын. Еңселеріңді қашанда биік ұстап жүріңіздер. Енді тарай берулеріңізге болады. Рахмет. Оныр, көзіңді ашшы. Өтінем. Оныр, Оныр, көзіңді ашшы. Оныр. Ояндың ғой. Аллама мыңда бір рахмет. Көзіңді аштың ғой әйтеуір. Қалым қалай. Жылап отырсың ба? Иманың қашты ма? Қашқанда қандай. Сөзбен айтып жеткізе алмай. Тілеуімді тіледім. Аллам, Оныры алып кетпе. Есін жиып, көзін ашсын дедім. Түсімде сені көрдім. Қасымда отырғансың. Қасыңнан бір ел ұзаған жоқпын. Ешқашан ұзама. Ешқашан тастамайым. Алла, Алла. Түсінсен бұйырмасын. Шехризаттың бастығын соншама уайымдағандарың не? Өсін өзіңе қатысы жоқ нәрселерге араласпаш. Ол кісіні білеміз. Қал жағдайын сұрап баруға болатын шығар. Қанеке, Надиде ханым, көп ақтала берме, шыға берейік. Шехризат қызымыздың болашақ күйеуінің жағдайын білу үшін келінжаннан рұқсат алуымыз керек пе? Қане. Болашақ күйеуі ме? Оныр Ақсалы Шехризаттың сөз байласқан адам ма? Немет. Қанға мұқият қара. Тамағын ұмытпай ішсін, жарай ма? Жарайды, Надиде ханым. Сені алмайым. Шехризат ханым келін болатын болды. Оның үстіне кімнің қалыңдығы болады десеңші. Керем. Не болды, апа? Браун мырза хабарласты. Бұрақ Мароккаға кетіп қалыпты. Оған несіне қапаланасың? Кеткеніне 18 күн болыпты. Тамаша емес пе? Демек, Марокко шарапханаларында ішіп жүргені 18 күн болыпты. Керем, бауырыңның не өлі, не тірі екенінен хабарың жоқ. Қалай жайбарақат жүресің? Жайбарақат жүрген мен бе?
Онар ауруханада жатыр. Холдингтің акцияларының құны төмендеп барады. Шабуыл жасағандар әлі ұсталмады. Өз басында сондай қастандыққа тап болатын шығарым деген ойдан арыла алмай жүрмін. Жайбарақат жүргенмен бе? Осының бауырының жағдайына не қатысы бар? Сонда маған не қылдейсің? Марокко шарапханаларына барып, буракты алып кетейін бе? Иә. Жарайды. Оны құлағынан барып, желкелеп әкелейін. Бенепі холдинг жайына қалсын дейсің ғой. Сен барып таппасаң, мен барамын. Жарайды, апа, жарайды. Алло, Мехмет мырза. Бурак Марокко декен. Сон мен айналсаласыз ба? Жаным ау. Түнімен қасында отырғансың ба? Сәлде болса көз шырымын алып демалып ал десем тыңдамайсың ғой өзің. Кетпейді. Мен тастап кетпейді ғой. Әлде кетіп қаласың ба? Кетпейм. Қандай тамаша. Мен де ұлымның қасында отыра алатын едім, бірақ Шехрезад ханым болмай қойды. Бұл дұрыс деді. Сені шаршатқысы келген жоқ. Амансыңдар ма, Бурхан мырза? Амансыңдар ма. Тез сауығып кет деп келді бедік, бауырым, Онур мырза. Тез айығып кет. Рахмет. Тез тәуірленіп кетсін, Шехрезад. Рахмет, неге өре болдыңыз? Канның атасы Бурхан мырза. Және әжесі Надиде ханым. Бериде ханым, Онурдың апасы. Бетіл ханым тәтесі. Олыңыз тез жазылып кетсін. Әуре болдыңыз ғой, Бурхан мырза. Астапыралла, Онур мырза. Тұра бермей келіп отырмайсыздар ма? Ханның ата жесі екенсіздер ғой. Ие, қандай бақыты жан едіңіз. Немереңіз сондай сүйкімді. Оны өзімде жанымдай жақсы көрем. Сондай тәтті бала. Сондай. Әлгі журналға бола әлі налып жүрмісің? Қалайша налымайын. Апаң менімен сөйлеспей жүр. Мен шындықты білем, Бану. Не болғанын, не себепті солай болғанын мен білем. Сол жеткілікті емес пе? Апам үшін сенен кешірім өтінем. Апаңның ала көзбен қарағанын ұмыт алмаймын. Жаным апатты. Суретті көргенде ол да сен сияқты таңырқақ болды. Бірақ бәрі ретке келеді. Көресің. Уақыт өте келе бәрі дұрысталады. Дұрыс айтасың. Сенің де басыңды ауыртып жібердім ғой. Біз талай құқайды көргенбіз. Оның қасында мынауың түк емес. Онур мырзаның халі жақсы. Оянып алыпты. Онурға бірдеңе болып қала ма деп әбден есім шықты. Қастандық істегендер де қолға түскен. Қолға түскендер, қол шоқпарлар ғана бану. Түкке тұрмайтын біреулер, жоғарыдан бұйрық бергендер ұсталуы тиіс. Же, көңілің алма. Мынаны алсам қайтеді. Саған жаңасын алайын, мынау суып қалды. Жоқ, жоққа жет жоқ. Ішінде коньяк бар ма? Аз ғана, өз-өзіме келейін дегем. Керем, Керем өтінем, тыңдашы. Керем! Керем! Онурдың халін білуге не бетімен келді? Оның кімет соншама? Адам ретінде көңілін сұрап келіп тұр. Балаңның халін білу үшін міндет түрде жақыны немесе туысы болуы қажет пе? Әлбетте. Туған әке шешесі болса бір үшін. Олар әлі некелерінде қиған жоқ. Ақмақтық. Мұндай сұмдықты түсіне аламысың? Мен сыпайылық ишарасын көрдім. Күлдерін алып адам сияқты келіп тұр. Демек Шехрезадта аса құрметтейтін адамдар болғаны. Онда тұрған не бар? Қойшы сенде. Сенің ол адамдардың алдында құрдай жорғалап кеткеніңді байқадым. Шехрезад ханымды баласымен бірге мойындағанымыз аз болғандай, бұрынғы қайын атасы мен қайын енесі де жетіп келіпті. Осын айтқаныңа сен алмай тұрмын, Перейді. Балаң қаскүнемдердің қастандығына душар болып бөлімнен аман қалды. Мұны кім істеттеудің орнына түкке тұрмайтын нәрсені айтып тұрсың. Мұның не сенің?
Оны мен керім айналысып жүр. Оның үстіне қастандық жасағандар ұсталды. Түрмеде отыр. Осы мен іс бітті ме? Тағы да сөйтет деп қорықпаймысың? Сенің бар уайымың Шехризат па сонда? Қалайша, Онурға тағы да бірден істеуі мүмкін бе? Олай ойламаймын, жаным ау. Жаным, тұра тұрш. Бұл әңгімен осымен доғарайықшы. Көңілін алма. Онурдың жағдайы белгілі ғой. Сен де түкке тұрғысыз нәрселермен бас қатырып жүрсің. Олыңның тағдырымен ойнаушы болма. Кеш жарық. Өзіңе де. Полицияға мекен жайды бердім. Қылмыскерлер ұсталды. Осымен шаруамыз бітті ғой дейім, е? Жоқ. Біткен жоқ. Шүрппені басқан екі оңбаған қамауға алынды деп, бұл шаруа біте қоймайды. Афо оғыла. Бұйрық бірген адамды жазасын тарту дейіз. Жарайды, Жәлел онсызда түрмеде отыр. Сабақаттен. Жәлел соншалық тақмақ деймісің? Осы істің өзіне еш пайда келмейтінен ол жақсы біледі. Бұйрық берген кім? Не үшін? Қолымнан келгенін жасадым, Зафер. Қолымнан бар келген осы. Жәлелдің бостандықта жүрген серіктесі сенсің, Афо оғыла. Бұл іске сенің де қатысың бар. Не қатысың бар, Алла, Алла. Делдал елшіге қиянат көрсетілмейді деп едік. Ендігі істеп отырғандарын қараңдар. Сендердің істеріңе араласпағаным жөн еді. Сабахаттин, полицияны Афа оғылыға тағы бір іс аштыруға мәжбүрлеме. Зафер, ойлап қарасаң, ондай нәрсеге бұйрық беріп, мені жын ұрт деймісің? Бұл айтқаның дұрыс емес. Сен ақымақ адам емессің. Әрине. Сондықтан бұйрық берген адамдайды. Сонда өзіңнің де, біздің де жанымыз жай табады. Білмеймін. Білмеймін. Көп сөзді доғар, Сабахаттин. Бүйтіп бірсіға берсен, қара басыңа да күн туады. Айтаймын, айт. Жәлелдің ақмақ ұлы бар еді. Кенан, бұйрықты сол берді деп естіген. Неліктен? Өзінше батырсынған ғой, жас бала әлі. Не істеп не қойғанын білмейді. Әкеш үшін кек аламын дегені де. Мен солай естідім. Бар білерім осы. Ол бала қазір қайда? Ол жағын енді білмейм. Зымзия жоғалды. Афо оғлы. Жарымес баланы қорғайтын мен емес, Керім мырза. Білсем айтарым. Білсем сөйлерім. Олай болса, саған бір тапсырма берем. Ол баланы бізге тауып бермесен, не болардың өзің ойланып көр. Қалайша. Мұны қалай түсінуге болады? Ақмақ неменің кесірінен өзімнің бәлеге қалғанымды қараш. Сенің шешін айтты ма, Зафераға? Жәлелдің ұлының істегені ме? Шын айтқан сияқты. Мұндай қастандық тек қана жарымес адамның істейтін ісі. Өзі санасы жоқ жігіт сияқты. Солай сияқты. Тыңдап тұр, Мехмет мырза. Керім мырза, кеш жарық. Бүгін жасаған шығармын, бірақ... Айта беріңіз, құлағым сізде. Бұрақтың хабар бар ма? Өкінішке қарай бар. Өкінішке қарай дегеніңіз не? Он алты күн бұрын Мароккоға барыпты. 12 күн бұрын әуежайдан шыға берісте қасындағы елмен бірге тарихи жәдігерлерді ұрлағандар үшін тұтқындалыпты. 12 күн бұл түрмеде отыр. Елшілік арқылы әрең таптық. Сіз табыңдар деп сұрамасаңыз, ол туралы бейхабар отыратын едік. Тарихи жәдігерді ұрлаған ба? Сен алмаймын. Чемоданды жүргізушіге бер, машинаға салсын. Мына қылығың не, апа? Түрмеде отырған ұлымды құтқару үшін Мароккоға барамын, Керем мырза. Апа, қайдағын айтпа. Ертең өзім барам. Қойш, ертең шаруаларың шығып қалар. Оның үстіне бауырыңа бола алаңдамасаңшы. Апа! Кешігіп барамыз, Мехмет мырза. Ұшақтан қалып қаламыз. Апа, өтінем. Бұны Мехмет мырза өзі шешіп береді. Сені Мароккоға жібере алмаймын. Сабыр етсеңші. Жоқ, қайтсем де барам. Апа, жоқ деймін. Жолдан былай тұр. Апа, ертең өзім барам дедім ғой. Отырсаңшы, өтінем. Ұлымды іздеу үшін сенен рұқсат сұрамаймын, Керем. Былай тұр. Тарихи жәдігерлерді ұрлаған ұлыңның соңынан бармақсың ба? Бауырың осындай іске барады дегенге сеніп тұрмысың? Апа, бауырым әуежайда тұтқындалды. Бұған қалайша сенбейсің? Бәлкім тұзаққа түскен шығар. Қателік болған шығар. Сенен де қайыр жоқ екен.
Өтінем, Онор мырза. Рахмет. Амансыңдар ма, жолдастар? Қош келдіңіз, Онор мырза. Тез аяқ кетіңіз. Рахмет. Сау. Рахмет. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Аяқ кетіңіз. Рахмет. Нұрхаят ханым. Қиын болса да Борак мырзаны шығарып алдық, Керім мырза. Ол не мәселе екен? Шеваль ханым айтқандай болып шықты. Қасындағы қыздың құрған тұзақ екен. Камила Маура, колумбиялық қыз. Борак мырзан алдап Мароккоға барып қыдырайық деді. Ол қыз тарихи жәдігерлерді ұрлап жинап жүретін адамның көмекшісі екен. Сондай қылмысты істері көп екен. Бұрындары Мальтада қолға түсіпті. Борак ол қызың сондай алаяқ екенін аңғармағаны ма? Оны байқап білу қиын ғой. Түрі келіскен қыз, адам бір көргеннен. Ол Боракты не үшін таңдады екен? Борак мырза жас, бірден көзге түсетін жігіт қой. Жақсы университетте оқиды. Кеденде ешкім күдіктене қоймас деп ойлаған ғой. Бұл мәселенің қалай шештіңдер? Елші мырзаның көмегімен. Борак мырзаның бұған еш қатысы жоғын олар бірден түсінді. Біз бармасақ, ол әлі түрмеде отыратын еді. Соның өзінде де көпке созылды ғой. Иә. Бірден Нью-Йоркке кетуіне қалай рұқсат бердің, апа? Стамбулға келсе жақсы болар еді. Бауырыңды сағынып қалғаныңды білсем, оны қалайда көндіретін едім. Arkadaşlar. Жолдастар. Көріспегелі бір ай болды ма? Değil mi biz ayrıladık? Evet. Yeah, yeah, yeah. Evet. Осы бір қиын кезді де бастан өткердім. Маған гүл жолдап қал жағдайымды біліп келгендерде алғысым шексіз. Қазір жағдайым әлдеқайда жақсы. Бенепа одан сайын күшейе түспек, біліп қойыңыздар. Сондықтан да жұмысымызды әрі қарай да жалғастырамыз. Көп рахмет. Рахмет. Ісіміз оң болсын. Екеу үйленеді дей ме? Иә, солай дейді. Сен керемет сөз сөйлепсің. Біздің үлесіміз бірден жиналыпты. Қойш, керемет сөйлеген ештеңес жоқ. Зафираға қастандық жасаған адамдарды ұстау үшін не істегендеріңді айтып берді. Сен өлтіруге бұйрық берген жар мес түрмеге қамылмайынша, мен тыным таппаймын, Онор. Бұл іс әлі аяқталған жоқ. Саған алғысым шексіз. Бір күні маған қастандық жасағанда есептесерміз. Сен де бір. Рахмет саған. Бану? Саған не болды? Бәрі жақсы. Бану, не болды? Айтсаңшы. Айтатын ештеңе жоқ, Шехризат. Керем менімен әлі сөйлеспей жүр. Бәрі жақсы болады. Сенші маған. Талай нәрселер болды, Банужан. Керім мырзаның жағдайын түсінуге болады ғой. Сабасына түскенде сөйлесе жатарсың. Бәрі жақсы болады. Жоқ, бұл жолы бәрі бітті. Әрине, маған да оңай емес. Әйтсе де бұл жолы расымен де айрылыстық, Шехризат. Кофе дайын. Рахмет саған, Фердеус. Пас болсын. Қолың дерт көрмес. Фериде ханым. Міне кейіңіз. Бұл кофе ме, Фердеус? Иә. Мен ішпеймін. Неге? Шехризатқа сөз бермем. Енді кофе ішпеймін деп. Онда шөп шай демдеп берейін бе? Өтінем. Неке күнін белгіледіңдер ме, Онор? Енді... Қазір неке ғию туралы ойлайтын уақыт па, Бетіл? Ауруханадан шыққаны осы. Айыққан соң шықты ғой. Енді несін күтеді? Немен несін күтеді? Қойш сен де.
жау қуып келе жатыр ма? Мені жау қуып келе жатыр. Сендердің тойларында көңіл көтерім келеді. Тезірек үйлену күнін белгілеп алыңдар. Маған салса, неке ғия салғандар жөнет. Бірақ өздері біледі қой. Неліктен? Мен сендердің дүркіретіп той өткізгендеріңді қалаймын. Келістік бе? Жарайды әде, ойымды ма? Сен айтқандай дүркіретіп той жасаймыз. Бәрекелді, би, торт, мұлтық атылсын. Менің бала мен көріктісі болсын. Сүйудің өзі қиын екен. Сүйгендер сүйікті болмайды екен. Ағыл тегіл төгілген көз жасымай. Бақытқа кенелдім бе жоқ ба, білмейім. Қойшы, Бану, сол баяғыны ұмытпаған бысың? Өлінде дұрыс айтылған екен. Ашулана бастадым. Бәрі дұрыс болады. Сабыр етсеңші. Керем дұрыс айтты. Мені не үшін жақсы көрсін? Неге сүймесін? Сен сүйге лайық емеспісің. Өзімді масқара еттім. Журналдағы суреттерді қалайша жоққа шығарам. Құрбым. Газет журналда кез келген адам туралы жалған ақпарат жазылады. Қойшы, өтінем. Мәселе сонда ғой, Шехризат. Жалған емес қой. Ішімдікпен бірге күйзеліске қарсы дәрішкенім рас. Мен ауруханада жаттым. Бір қателік болды. Өзіңе өзің қол жұмсауға барған жоқсың ғой. Байғұспын ғой мен. Байғұспын. Бану. Сема Дурмас журналист. Зейнептің құрбысы ше. Мақаланы жазған сол. Әдейі істеген айдан анық. Бану да бостан босқа мәжіліп жүр. Ондай нәрсеге кім көңіл аударып жатыр дейсің? Олай демең, Зафер Мырза. Өзі туралы сондай мақаланың шыққан кім қалай? Әпкем сол хабардан кейін тіпті нашарлап қалды. Әпкеңе қарағанда сен қиналып жүрген сияқтысың. Әрине менің де жаныма батады ғой. Мейлі, сіздің уақытыңызды алдым ғой. Басқа шаруаларың жоқтай мен де осы... Жоқ, оны деген. Ас болсын. Осыны жазған журналист оңбайды Мелек. Ойымды ма? Әпкеңе де айтып қойлы, алаңдамасын. Қалайша? Ол жағын өзім шешеді. Рахмет. Үйге қайтайын дегенсіз, мен де уақытыңызды алдым. Ренжімеңіз. Тыңдап тұрмын. Сағат қаншада? Жақсы. Тыңдап тұрмыз, Зафер аға. Солай ма? Тамаша. Әпке? Не болды? Маған қарызға ақша берші. Не үшін? Несе картамның қарызын жабуым керек. Жұмсағанда менен сұрап бедің? Қарызға сұрап тұрмын ғой енді. Басқа біреуден сұра. Айлығымды алған бойда қайтарам, әйтпесе пайыз өсіп кетеді. Е. Онда шаруам жоқ. Ақшалы болғанда мені де ойласаң ғой. Сөйтіп, бермейтін болдың ғой, Бос сөзді ғой, ғани. Бар болса да бермесем. Бұрхан ағаңның оң қолы болған соң, әпкең естіген қиянатын ұмыттың ба? Жылдар бойы балаларыма деп, тірнектеп жүрген ақшамның бәрін тартып алды. Енді сен менен ақша сұрап тұрсың ба? Солай ма? Қойшы болды.
Сен тағы да сандырақтап кеттің. Қайдағын айтып басымды қатыра берме. Ақшам болса да саған көк дейін бермейм. Әпкеңнің жағдайын ойлауды қойдың. Мұрхан Мырсаның қанатының астына кіріп алдың ғой. Сол аяқ болсын. Хусун ханым. Енді не болды Небет? Бұрчин жылап жатса барда қара. Жоқ, Бұрхан Мырза сізді шақырып жатты. Мені шақырып жатыр ма? Иә, жоғары көтеріліп кетсін деді. Отырсаң шеді, басым айналып кетті ғой. Мені шақырып бедіңіз, әке? Кел, келін жан, отыр. Бірдеңе болып қалды ма? Енді мені мұқияттың да. Апаң екеуміз ұзақ әңгімелестік. Біраз жайлардың басын ашып алдық. Тыныштық байтеуір? Біздің жасымыз жетіп қалды. Бұл өмірде ешкімде мәңгі жасамайды. Өлім хақ, мирас аманат деуші аталарымыз. Аллам ұзақ ғұмыр берсін, әке. О не дегеніңіз? Жиған терген фәни дүниеде қалады. Біз әлгеннен кейін заң не десе солай болады. Зауыттарда басқасы да өз орнын табады. Бірақ Надиде ханым екеуміз үшін аса құнды нәрселер бар, келін жан. Өзіміз тірісінде сол дүние мүлікті немерелерімізге бөлсек деген шешімге келдік. Қалайша? Еловадағы елік, доғаржылардағы екі пәтерді Букетке қалдырамыз. Ташхандағы дүкендер Бұржуға тиесілі. Қайсердегі әулие оғылардың жұмыс мекемесі және әкелеріміздің үйі Бұрчинге қалады. Әкетай, осының не қажеті бар? Аллам сізге денсаулық берсін. Бұның бәрі біз үшін аса бағалы мүлік. Мен осы өмірдегі нәрселердің бәріне ризамын, бірақ өлгеннен кейін бұл дүниеге ешкімнің тиіспеу керек. Келістік бе? Енді осы үйдің мәселесі. Осы үйдің бе? Осы үйді? Әбетті. Е. Бұл үйді мен қанның атына жаздырам. Біз өлген соң үй қандықы болады. Кеш жарық. Иә, акшамлар. Кеш жарық. Не болды? Анкараны аралап қадырдың ба? Хабарыңды алдық, сабаққа дейін. Маған арқа сүйер болатын кім бар деп жария жар салыпсың. Бірақ өзіңе демеу таба алмапсың. Көмек сұраған жердің біразы есіктерінде ашпапты. Арам адамға ешкім дос болмайды, Афа оғлы. Соны білуің керек. Солай ма? Жақсы. Ол зымияндықты мен істеген жоқпын, Керім Мырза. Желелдің ақмағылы басымызға бәле болды. Сонымен? Сонымен бе? Менің бір өтінішім бар. Осы айтқанымыздың бәрі арамызды қалсыншы, өтінем. Осы өтінішіңнің орындалуы не жөнінде сөйлесетінімізге байланысты. Ол ақмақтың қайда екенін айтам. Мекен жайын менен білгендеріңді айтушы болмаңдар. Кенан осыған баяғдан тіленіп жүрген. Менен біліп алғандарыңды білдіртпеңдер. Содан? Олға түскенде іштен сатқын шыққанын сезет. Сонда жағдай қиын болады. Осы өтінішім жерде қалмасын. Өтінем. Сен мені білесің, Сабахаттин. Берген өдемде тұрам. Керімде айтқан сөзінен қайтпай. Сенің айтқаныңды Режан біле алмайды. Рахмет. Кенан Қарабас дүзжеде.
Әлгі оқиғадан кейін Низамеддин темірдің елігінде бой тасалап отыр. Тамаша. Афо оғылы, біз сені, сен бізді білмейсің. Рахмет. Алло, Кабрио? Достым, қалың қалай? Айдың 16 жылдызы, қалай? Не үшін? Той үшін. Той ма? Енді дайындықтарды бастай беру керек. 16 шілде ме? Шілде ме? Шілдеге дейін шыдай алмай. Маусым болсын. 16 маусым. Жұма күні, қалай? Тойдың дайындығы болмаса, саған тура ертең үйлену әзірмі? Кешіріңіз, айыпқа беріңіз. Кел, баным, кел. Мен бір нәрсе сұрайын дегем. Сұра? Сұраймын ғой. Не болды? Бір нәрсе көрсетейін деп, есімнен шығып кетіпті. Ештен етпейді. Не істеп, не ойғанымды білмей жүрмін. Айыпқа беріңіз. Бануға не болды? Неге мұндай халде? Кері мұрза мен аралары нашарлап кетті. Неге? Журналдағы суреттің кесірінен. Бану айырылыстық деп ойлап жүр. Онысы несі, ол қалайша? Бір ай өтті. Керім мырза расымен де айырылысуға бел болған екен. Керімде тым қатты кеткен ғой сұра. Керім мырзамен сөйлесіп көрсеңші. Жоқ, керіммен сөйлеспеймін. Соңғы рет сөйлесіп көрмек болғанымда, сенен ақыл сұрайтын мен емес деп бетімді қайтарып тастаған, сондықтан сөйлеспеймін. Ғани! Әфем, тыңдап тұрым. Мұнда біраз ақша бар. Өзіңде білетін шығарсың. Бұрын әпкен екеуіміз апаларың ақша жіберіп тұратын біз. Енді ақшаны саған берем. Сен жіберетін боласың, жарай ма? Рахмет, Бұрхан аға. Ыңғайсызданып кеттім ғой өзім. Тіпті есімнен шығып кетті ғой, ол әбден қысылған шығар. Ақшаны кешіктірмей жібер. Уайымдамаңыз, қазір шыға салысымен жіберем. Жақсы, алла жар болсын. Сау болыңыз, Бұрхан аға, сау болы. Рахмет. 300, 400, 500. Мәс саған. Осыншам ақшама, қарай көр. Тамаша. Жұмысымыз мен ойлағаннан көрі тезірек өрге баста. Соншама күнгі еңбегіміз текке кетпеді. Жобамыз жақсы сияқты. Бен япыға сондай жоба керегет. Енді еш нәрсе бөгет болмайтын шығар. Қалай қарайсың, Зафер? Менің ойымша да солай. Бұл жобаны көптің талқысына салатын уақыт келген сияқты. Мелек үлкен сыннан өтпекші. Осы тапсырманы орындай алама жоқ па көрейік. Сіз бұған несіне қиналасыз, Айшан ханым? Жоқ. Қиын тапсырма болған соң. Соң кездер өзіңізге қатысы жоқ нәрселерге көп араласатын болдыңыз. Соны білесіз бе? Жоқ, Керім мырза. Көмек қажет болса дайынмын дегім келгені. Рахмет, Айша жан. Ешқандай көмектің қажеті жоқ. Тыңдап тұрмын. Жоқ. Иә. Жарайды. Рахмет. Жоқ. Сол жазада жетеді. Сәлем. Сәлем. Саған не болды? Сіркең су көтермей тұрған сияқты ғой. Рахмет саған, Зейнеп. Сенің кесіріңнен мұрныма су жетпей жүр. Қалайша, айтсаңшы. Жоғары жақтан телефон соқты. Содан? Сенің кесірінен қандай жағдайларға тап болғанымды білесің бе? Сен алар емеспін. Еркін тақырыптағы шығармашылық жұмыстан ел жаңалықтары бөліміне ауыстым. Сенің кесірінен қызметтегі жоспарларымның бәрі күлталқан болды. Өзің не ойлап жүрсің? Жұмыстан шығасың? Қайдағы нәрселерді айтпа. Пәтер ақымды сен төлеп бересің бе? Иә. Сені мұнда не үшін шақырды дейсің? Мен фирма ашқалы жатырмын. Бірге жұмыс істеуге шақырдым. Қалайша? Қоғаммен байланыс фирмасын ашқалы жатырмын. Қаласаң кел, бірге жұмыс істеп серіктес боламыз. Жан жағымыз толған клиенттер. Өз ісіміздің қожайындары болмаймыз ба?
түсінсен бермесін. Саған қастандық жасаған адам қолға түсті деймін. Операциямыз аяқталды. Қалжың ба? Не болды ба? Құдай үшін қалжың деп қайтем. Желел Қарабастың ұлы, дүжедегі елікті тұтқындалды. Оны қазір бөлімшеге апара жатыр. Сен алар емеспін. Сен. Маған қастандық жасаған адам тұтқындалды. Құдайға шүкір. Мен қазір жұмыстарымен кетіп барам. Келісім жайында сендерге хабар берем. Жерет. Рахмет. Көріскенше. Сен әлі кеткен жоқсың ба, Онор? Шығамыз ба? Қайда? Ясмимен кездесем. Төрағалыққа қатысты мәселе бар деп бой бермей кездесуге барға көндірді. Сондықтан... Жоқ деп бетін қайтарушы болма. Неліктен? Негесінес? Олар сен сияқты басшыға зәру. Керім мырза, мына есеп қисапқа көз жүгіртсек қалай болады? Жерейді. Қарап шығайын. Кан тағы да келе ме, ата? Әрине келет, қызым. Ата маған қан ұнап қалды. Маған да. Әрине, сендер оны жақсы көресіңдер. Інілерің емес пе? Канға хабарласып қояйық та. Кан бізге келдеп шақырып алыңдар. Жарай, жақсы. Саған не болды? Жағдайым нашар, Севгей. Не болды? Қан кетіп жатыр. Не дейсің? Кел, отыр, отыр. Ақырын, ақырын, отыр. Жаймен аспай отыр, отыр. Тез арада ауруханаға жетуіміз керек. Уайымдамасаңшы. Сенің есің дұрыс па? Уайымдама дейді ғой. Қалта телефоның қайда? Қайда дейм? Оны қайтесің. Керек жоқ. Аликем әліға қабарласам. Жоқ, оған еш нәрсе айтпай, өтінем. Жансел, жетер енді. Оны айтпа, мұны айтпа дейсің. Қарсылас па? Алло. Қазір қайда? Жүрейді. Қазір келем. Астарың дәмді болсын. Менің жұмыстарым шығып қалды. Қайда кеттің? Бір шаруам бар, әке. Ондай уақытта ол не қылған шаруа? Бір сағаттың ішінде барып келем. Жеті қараңғыда қайдағы жұмыс? Өтінем, әке. Дастархан отыр. Алекем әлі, қайда кеттің? Қас қарайғанда қайда кеттің? Отыр дедім ғой саған. Отырып кешкі асыңызды ішіңіз. Алекем әлі. Тез қайтып келем. Баяғы досына бармасам, менде фусын болмай кетейін, әке. Тыныш, фусын. Бану мен Ахметтен айырылғанымда танысып ем. Сол кездегі халім нашар еді. Банудың жақсылығын ұмытпаспын. Қасымнан бір елі кеткен жоқ. Көңілімді көтеруге тырысты. Ол туған сіңілімнен де жақын болып кетті. Бану расымен де өте жақсы адам. Жақсы және бір өзгеше дара бітімді шығар. Бірақ өзі талай әділетсіздікке тап болды. Сонда айтпадың мен бешек ризат. Жоқ. Тым қатты кетті деп қалмаңыз. Алайда Бануға түсіністікпен қарасаңыз етті. Осы өмірде бәрін мен түсінуім керек екен. Жұрттың бәрі менің өздерін түсінуімді қалайды. Апам, Бану, Бурак. Бірақ Бану сізді сүйеді ғой. Алло.
Ал мен сені сүйем, Шехризат. Сені. 26-бөлімнің соңы.